есеп комитеті ұлттық қордағы қаржыға қатысты тексеріс бастады комитет қордағы ақшаның тиімді жұмсалуын бақылауға алады былтыр түскен қаржының 95% жұмсалса бұйыл жарты жылда шығыстар кірістен асып кеткен мемлекет басшысы бұйылғы жолдауында ұлттық қорды тиімді пайдалану мәселесіне тоқталды президент қордағы ақшаны ағымдағы мәселелерді шешу үшін жұмсауды қысқарту айтқан ұлттық банктың мәліметінше тамыздағы есеппен қорда миллиард доллар бар